Біздер көбіне қыз балаларды осы салт дәстүрге, мәдениетке қарай қыз балаларды көретін болсақ, бұл жерде ерекшелігі біз ер балаларды көбіне шақырдық. Осы жерде өздерінің яғни туындыларын жасап көруге деген қызығушылықтарын арттыруға, және ең бастысы осы наурызнаманың ең басты мақсатының бірі бұл салт дәстүрлерді, қазақи ғұрыптарды, мәдениетті сыйлауы, түсінуі. Бүгін салт дәстүр күні болғандықтан көптеген жерлерде көрмелер және шеберлік сағаттары өтіп жатыр. Қазіргі суретшілердің осыдан 10 жылғы бастаған суретшілерден айырмашылығы ұлттық құндылығымызды дәріптеп сол бағытқа көшіп жатырмыз. Этностиль дейміз, қазақтың ою-өрнегі дейміз, алашамыз, киізіміз, соның бәрін біздің қазақтар, қазақ дизайнерлер, қазақ суретшілері дәріптеп жүр. Әрине айырмашылық бар. Бұрынғыға қарағанда біз басқа жаққа көрмеге барып жүрміз. Бәрі бір-біріне салыстырмалы түрде бір-бірінен жаңағыдай критика көріп, естіп, өздерін түзеп жатыр, тәрбиелеп жатыр. Біздің өнеріміз енді жақсы дамып келе жатыр деп айта аламыз.